Сәлем достар, сіздермен бірге легендарный қазақ және де 2022 жылы Корея еліне қалай өтуге болатын толық ақпаратты айтып беремін. Сондықтан да видеоны соңына дейін көріңіздер. Егер білетін болсаңыздар, 2022 жылы ақпан айынан бастап Корея өзінің кедендік одағын жауып тастаған басқа мемлекеттерге. Сондықтан да бұл елге 2 жылдан бері ешқандай туристер кірген жоқ. Кореяға келу үшін 6 қадамның ең бірінші қадамы. Ең бірінші сіздерде загранпаспорт болу керек, шет елге шығатын паспортыңыз. Және де оның жаңа ескі екеніне қарамайды. Кореяның алдында басқа мемлекеттер болдыңыз ба, болмадыңыз ба, оған да қарамайды. Тек қана мерзімі таусылып қалмаса болды. Ал енді екінші қадам сіздерде елден шығатын шектеу болмау керек. Мысалы, жақын арада сотыңыз болатын болса, немесе кредит көптен бері төлемесеңіз, сізге мемлекет шектеу қойып қояды. Сол шектеуді алып тастау керек, немесе ондай болмауы тиіс болды. Ал егер кредитің болса, ештеңе алмайды. Көбісі Кореяға келе жатқан кезінде кредит алып келеді, қарыз алып келеді, сондықтан оған ештеңе етпейді. Егер займыңыз болса, кредитіңіз болса, машина, үй кредитіңіз болса, мүлдем ештеңе етпейді. Ең бастысы сізге шет елге шығатын запрет болмаса болды. Ал енді үшінші қадам ол кета. Кета дегеніміз не? 2022 жылы 1 сәуірден бастап Корея мемлекеті кета деген приложение ойлап тапты. Кета дегеніміз ол Кореяға келместен бұрын туристер өзінің электронды түрде онлайн заявка беру керек. Онлайн заявка бергеннен кейін онлайн ответ келеді, жауабы келеді. Егер оны алмасаңыз, Корея мемлекетіне өтуге болмайды. Ол кетаны толтырудың құны 10 қана доллар тұрады, оны Кореяға төлейсіз. Жақын арада видео салам, кетаны қалай толтыруға болатыны туралы. Күтіп, колокольчик басып, подписка жасап кетіңіздер. Ал енді 5-ші қадам ол сіздің отель бронь жасауыңыз. Отель бронь дегеніміз неліктен керек, не үшін керек деп сұрақ қойсаңыздар, отель бронь мысалы сіз Кореяға келгендіктен турист ретінде өзіңізді турист дәлелдеп болғаннан кейін сіздер жататын орындарыңыз болу керек. Мысалы, сізден кедендік одақтан сұрайды, қайда жатасыз деп, сол кездер отель броньіңіз болу керек. Отель бронь сіздің самолеттен ұшып келетін күніңізбен, қайтатын күніңізбен бірдей болу керек. Оны келсеңіз, значит сіздер 19 күні отельдің уақыты бітуі керек, немесе 20 күні. Отель бронь жасау өте оңай, Booking сайтына кіріп, тегін отель бронь жасасаңыз болады. Келгеннен кейін ол отельге міндетті түрде бармай, осы жақтан отказ бере салуға болады. Ол үшін ақша төлеудің қажеті жоқ. Ал енді 6-ші қадам, егер де сіздерге турист екеніңізге сенбей, түрлеріңіз жаман киініп алсаңыздар, сіздерге сұрақ қояды. Не үшін келе жатсың, қандай мақсатпен келе жатсың, қайда барғың келеді деп сұрайды сіздерден. Сол кездері сіздер Кореяның ең бастапқысында келместен бұрын Кореяның әдемі жерлерін, әдемі ғимараттарын, әдемі кафелерін, әдемі демалатын орындарын біліп алып, сөйтіп келген абзал. Өйткені сіздер өзіңіздің турист екеніңізді дәлелдеу керексіздер. Біріншіден жаттап алыңыздар, екіншіден қағаз шығарып алсаңыздар, өзіңізге абзалырақ болады. Сондықтан да ең бастысы іздену керек. Осы ақпараттар сізге өте пайдалы болды деп ойлаймын. Лайк басып, подписка жасап, достарыңызбен бөлісіп отырыңыздар. Бұл тегін ақпарат. Тек қана сізден подписка, лайк, поддержка ғана күтемін. Рахмет. Сау болыңыздар.